Қала тұрғыны Анара Әзбергенова Ақтөбе телеарнасының тұрақты көрермені. Төтенше жағдай енгізілгелі індет пен міндет ақпараттық сағат бағдарламаларын үзбей көреді. Оған себеп те жоқ емес. Жолдасы Қырамтау қаласында шахтада еңбек ететін келіншектің көңілі елең алаң. Блок-бекеттердің қашан ашылатынын ешкім дөп басып айта алмайды. Ал әлеуметтік желіде фейк ақпараттар өріп жүр. Індет пен міндет ақпараттық сағат бағдарламасын үнемі үзбей қараймын, маған өте ұнайды. Өзімнің нақты сұрақтарым бойынша сұрағымды қойып, сала мамандарынан жауабымды алып жатырмын. Меніңше бұл дейтін барлық Ақтөбе тұрғынына қолайлы нәрсе деп ойлаймын. Мекемелердің басым көпшілігі қашықтан жұмыс істеуге көшкенде Ақтөбе арнасында бірнеше бағдарлама эфирге шықты. 30 наурыздан бастап бүгінге дейін әріптестеріміз күн сайын екі рет тікелей эфирге шығып, жауапты мамандармен сұхбаттасады. Осы аралықта 110 хабар көрерменге жол тартып үлгерді. Тұрғындардың тарапынан түскен сұрақтарда есеп жоқ. Халық пен билік арасындағы нағыз байланыс құралы болды біріншіден. Біздің арнаның журналистеріне, мамандарына әрине оңай болған жоқ. Себебі күнде тікелей эфирде екі мезгіл көптеген сұрақтар келді. Сұрақтардың негізі тек қана Ақтөбе облысынан емес, бұл жерде біз Маңғыстау облысы, Атыраудан да, Қызылорда облысынан да хабарласқан адамдар болды. Төтенше жағдай кезіндегі әрекеттер не істейміз, қалай болады деген сияқты сұрақтар қойды. Көбісі мына әлеуметтік төлемге байланысты. Көп адамдар осы төлемді қалай аламыз, 42500-ді қалай аламыз деп алып алғаннан кейін қалай қайтарамыз деген сияқты. Мониторинг қорытындысы көрсеткендей, сәуір айында облыс тұрғындары әлеуметтік желілерде келесідей өзекті мәселелерді көтерді. QR-код рұқсатнама алу мәселесі 19.5%, қоғамдық көлік қызметтері 13%, әлеуметтік көмек мәселесі 12.5%, бау-бақша мәселесі 9.5%, азық-түлік тауарлар сапасы 8%, құқық бұзушылықтар 7.8%, денсаулық сақтау саласы эпидемиологиялық жағдай 7.1%. Қоқыс шығару мәселесі санитарлық тазалық 5%, кәсіпкерлік саласы 3%, басқа да тұрмыстық мәселелер 14.6%-ді құрады. Облыс жұртшылығын ресми ақпаратпен қамтамасыз ету біздің басты міндетіміз, сондықтан сын сағатта бұқаралық ақпарат құралдарының арасында арнайы чат құрылды. Сала мамандарына журналистер де сұрақтарын жолдап тұшымды жауап алды. Ал облыстық Ақтөбе, Актюбинский вестник газеттерінің бетінде індет пен міндет ақпараттық сағат бағдарламаларының жазбаша нұсқасы жарық көріп келеді. Төтенше жағдай жарияланған кезден бастап біздің облыстық қоғамдық саяси Ақтөбе газеті де өз жұмысын қашықтан жалғастырып жатыр. Бір айдан астам уақыт болды, яғни үйден онлайн түрде жұмыс жасап жатырмыз. Бағдарламан ақпараттардың барлығын онлайн түрде телефонмен аламыз. Сонымен қатар мына Ақтөбе телеарнасындағы біздің індет пен міндет және ақпараттық сағат бағдарламаларда біздің яғни ақпарат алуымызға өзінің көптеген үлкен үлесін тигізді. Бұл бағдарламалар біздің ақпарат жазуымызда үлкен көмекші құрал болды десем қате айтқаным емес. Өйткені осы бағдарлама арқылы тұрғындар өздерінің көкейде жүрген сұрақтарын қойса, сонымен қатар жергілікті атқарушы билік өкілдеріне біздің журналистер де өзінің яғни ойда жүрген сұрақтарын қойып отырды. Карантин кезінде Қытайда ажырасу дерегінің артқаны белгілі. Елімізде соңғы 2 айда 300-ден астам ерлі зайыпты некесін бұзуға өтініш берген екен. Жұмыссыздық, отбасылық қарым-қатынасты реттеу жолдары, отбасы берекесі, давай поговорим атты жаңа бағдарламаларда жан-жақты талқыланды. Тәжірибелі медиатор, психолог, заңгерлердің ақыл-кеңесі кәдеңізге жарады деп сенеміз. Гүлдана Байқызы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.